Қайырлы күн, достар! Біз бүгін теңіз жағалауындамыз және біз бүгін қала тұрғындарымен және қонақтарымызға бірнеше сұрақ қоямыз. Ал ендеше кеттік. Ол қызға басың кетеді, ой, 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 майысса сөзсіз өтеді, ой, ой, ой. Ақтау қаласының тұрғынысыз ба? Иә. Аха. Иә, Ақтау, Жаңаөзен қалада тұрамыз. Оралдамыз. Иә. Иә. Әрине. Үй алған кезде местоположение сіз үшін маңызды ма? Иә, маңызды. Мен өзім енді андай видпен, жолдың бойында, тыныш район, сондай үйлерді жақсы көремін. Әрине, маңызды. Аха. Әрине, иә, маңызды. Үй алған кезде местоположение сіз үшін маңызды ма? Әрине, балдар өсіп келе жатыр, таза ауада болған жақсы көреміз. Иә, дұрыс айтасыз. Үйдің безопасный жерде және тыныш жерде орналасқанын қалайсыз ба? Иә. Жалпы осы үйді білесіз ба? Иә, білемін. Меніңше, осы мына жерде тұрған сияқты ол үй дейтін. Иә, бұл біздің White White House, да? Иә, Иә, White иә. House Residence. Апамен дейтін барып көріп кеткен сияқтымын, сұрастырып. Бір болашақта алғым келеді жалпы. Күшті. Таныстарыма да совет беріп жүрмін. Аха, Үй рахмет күшті сізге. болған соң, жақсы жерде орналасқансың. Иә, рахмет сізге. Бұйырса, сізге сол жерден үй бұйырсын. Мынау сізге біздің кішкентай сыйлығымыз. Рахмет. Аха, сау болыңыз. Қауіпсіз жерде болғанын және тыныш жерде болғанын қалайсыз ба? Иә, обязательно. Сіз қандай үйде тұрғыңыз келе ма? А, иә. О, не ма, мынау сіздің салып жатқан неңіз ғой? Мен мына домды көріп жүрмін көптен. White House Иә. Residence, Иә. иә? Иә, White House. Жалпы қарап жүрмін бұл үйде де. Болашақта алуға Иә. жоспарыңыз бар. Жоспарымыз бар. Рахмет сізге үлкен. Мынау біздің кішкентай сыйлық бар. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Үйдің безопасный жерде, тыныш жерде болғанын қалайсыз да? Әрине. Осындай көрініспен үйде тұрғыңыз келе ме, аға? Әрине, тұрғымыз келеді. Иә, бұл біздің White House Residence, осы 15 микрорайонда орналасқан. Бұйырса, 2023-те бірінші кварталын тапсырамыз. Рахмет сізге, сұрақтарға жауап бергеніңізге. Мынау сізге сыйлығымыз. Сау болыңыз. Үйдің тыныш жерде және безопасный жерде болғанын қалайсыз? Иә. Бұл үйді білесіз ба? Жоқ, жалпы естуім бар, мына ана жерде салынып жатқан. Аха, 15 микрорайонда White House Residence, элит класстық үй. Хорошо, рахмет сізге. Аха, жақсы. Болды ма? Мынау сізге. Ой, рахмет. Сау болыңыз. Апарам, жақсы. Аха. Үйдің безопасный жерде және де тыныш жерде тұрғанын қалайсыз ба? Конечно. Теңіз жағалауының көрінісімен осындай үйде тұрғыңыз келе ма? Әрине. Иә, тұрғыңыз келеді да. Жалпы бұл біздің White House Residence. Салынып жатқан, 2023 бірінші кварталында беріледі. Рахмет сізге үлкен. Мынау біздің кішкентай сыйлығымыз сізге. Аха, Рахмет сау болыңыз, сізге. Аға. Иә, сау болыңыз. Үйдің безопасный жерде және тыныш жерде болғанын қалайсыз, иә? Иә, маңызды. Иә, теңіз жағасының көрінісімен біздің ЖК-мыз бар. Мен сізге көрсетейін. Осындай үйде тұрғыңыз келеді ма? Біз жалпы тұрып жатқан үйіміз осыған ұқсайды. Ну, енді балдар өсіп келе жатқанда, әрине, келеді, жақсы болған жақсы. Көрсете бергеніңіз үшін үлкен рахмет. Бұл сізге кішкентай сыйлығымыз біздің компаниядан. Ой, рахмет. Абысыныма берейін, Астанадан келіп отыр еді. Иә, Сол кісіге берейін. Ал егер де сіз де осындай үйде тұрғыңыз келсе, біздің сату бөліміне хабарласыңыз.